Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Даниярбек Сұлтан, және бұл Стоп коррупция бағдарламасы. Құқықтық нигилизм мен құқықтық сауатсыздық көбінесе сыбайлас жемқорлықпен қатар жүреді. Неліктен? Себебі бұл азаматтарды заңға қарсы әрекет етуге итермелейді. Сыбайлас жемқорлық қылмысына жиі барып заңды бұзады. Бұдан қалай құтылуға болады? Осы мәселені қарастырайық. Азаматтық құқықтың негізгі қағидаларын білу қазір қажеттілікке айналды. Бірақ заңды тереңірек білу үшін не істеу керек? Жауабы сауатты заңгерлік кеңес алу керек. Егер сіздің құқығыңызды жұмыс беруші, түрлі мемлекеттік органдар және тұтынушы ретінде құқығыңыз бұзылып жатса, ол өте қажет. Ең бастысы, сотта сіздің мүддеңіз сауатты қорғай алатын жақсы заңгер таңдаңыз. Немесе жақсы адвокат таңдағаны дұрыс па? Екеуі де бір нәрсе емес пе? Міне мәселе осында. Кез келген заңгер адвокат емес. Заңгерлер әр саласындағы құқықтық мәселелермен айналысады. Олар халыққа қызмет көрсететін нотариус пен заңгерлер, прокуратура, құқық қорғау мемлекеттік органдардың қызметкерлері. Тек адвокаттар ғана қылмыстық іске қатысты процестерге қатыса алады. Ол үшін адвокат жұмыс істеп жүрген адвокаттан тәжірибеден өтіп, әділет министрлігіне емтихан тапсырып, міндетті түрде лицензия алып, адвокаттар алқасының мүшесі болуы тиіс. Өкініштісі, заңгерлік диплом немесе адвокаттық тәжірибе адал және сатылмайтын маман қыла алмайды. Тіпті бұл салада да аялақтарға кездесіп қаласын. Сондықтан дипломнан бөлік біліктілік беделі де болғаны тиіс. Біздің пікірімізше, егер сіздің қалтаңыз танымал адвокатты көтере алмаса, сенімді маманға кеңес бере алатын таныстарыңызда жоқ болған жағдайда, адвокаттар алқасында барыңыз, немесе оның сайтынан мамандардың тізімін қарап шығыңыз. Алқа өз мүшелерінің қызметін бақылап отырады және олардың абырой беделі аталмыш мамандарға қоғамдастығына да өте маңызды. Заңгерлер мен адвокаттар туралы ақпаратты, олардың қызметі туралы берген кеңестерін, клиенттердің пікірлерін әлеуметтік желілерден, интернеттен іздеңіз. Заңгерлер мен адвокаттар әлеуметтік желілердегі өз парақшаларында жақсы кеңес беріп, заңды егжейлі-тегжейлі жиі түсіндіріп жазып отырады. Сол себепті әлеуметтік желіде достарыңыздың қатарында сондай мамандардың болғаны сіз үшін өте тиімді. Ерінбеңіз, білікті маманды іздеуге жұмсаған уақытыңыз өз нәтижесін береді. Уақытыңызды үнемдейсіз, кейде тіпті бостандығыңызды сақтап қалуыңызды ғажап емес. Және міндетті түрде қаламқасын берерден бұрын заңгермен келісім шарт жасаңыз. Әйтпесе ақша төленгеніңізді дәлелдей алмайсыз, ал сіздің ісіңізбен ешкім айналыспағаны болып шығады. Азаматтардың өз құқығын білуі және құқығын заңды тәсілмен қорғай білуі сыбайлас жемқорлықтың алдын алудың бірден бір шарасы. Мен заңның үстемді құрудың қалаймын, сіздер де заңның ұлттылығын қорғайды деп үміттенемін. Бәріміз бір ауыздан стоп коррупция дейік.